тоғызыншы қыркүйек дүйсенбіге арналған ауа райы болжамы мынадай. Бүгін Петропавлда күн жауын-шашынды, күндіз 18, түнде 9 градус жылы. Көкшетауда да күн күркіреп жаңбыр жаууы мүмкін, термометр бағаны күндіз 16, түнде 10 градус жылыны көрсетеді. Қостанайда жауын-шашынсыз көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 19, түнде 8 градус нөлден жоғары. Павлодарда синоптиктердің болжамы бойынша күн күркіреп жаңбыр жауады, күндіз 19, түнде 5 градус жылы. Қарағандыда да жаңбыр жауы ықтимал, сынап бағанасы күндіз 14, түнде 7 градус нөлден жоғары. Жезқазғанда күндіз 16, түнде 8 градус жылы. Өскеменде термометр бағаны күндіз плюс 19, түнде плюс 5 градусты көрсетеді. Семейде күндіз 21, түнде 5 градус жылы. Орал көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 23, түнде 8 градус нөлден жоғары. Атырауда күн ашық, күндіз 25, түнде 11 градус жылы. Ақтөбеде көшпелі бұлт шығады, термометр бағаны күндіз 19, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Ақтауда күн ашық, күндіз 25, түнде 14 градус жылы. Таразда керісінше жаңбыр жаууы мүмкін, сынап бағанасы күндіз плюс 17, түнде плюс 13 градусты көрсетеді. Түркістанда жауын-шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 23, түнде 13 градус жылы. Қызылордада күн күркіреп жаңбыр жаууы ықтимал, ауа температурасы күндіз 20, түнде 11 градус нөлден жоғары. Талдықорғанда да жауын жаумақ, күндіз 17, түнде 12 градус жылы. Шымкент күн ала бұлтты, күндіз плюс 21, түнде плюс 15. Алматыда жаңбыр жаууы ықтимал, күндіз 17, түнде 12 градус жылы. Нұр-Сұлтанда да күн жауын-шашынды, термометр бағаны күндіз 15, түнде 10 градус нөлден жоғары. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.